Жалғастырайық. Қазір жекеменшік білім беру ұйымдарын дамыту мәселесі әлемнің көптеген елдер үшін өткір тұр. Бұл салаға жеке инвесторлардың қаржысын тарту тіпті мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының біріне айналған. Дегенмен біздің ел бұл бағытта біршама оң тәжірибе жинады. Алматыда жекеменшік білім ұйымдарының экономиканы арттырудағы маңызды тақырыбында 10-шы халықаралық конференция өтті. Онда ілім мен білім саласын зерттеп жүрген сарапшылар Қазақстан жүріп өткен жолды саралап, саланың өзекті мәселелерін талқыға салды. Айдан Абуова осыдан 3 жыл бұрын жекеменшік жоғарғы оқу орнын тәмамдады. Азық-түліктің сапасын қадағалайтын технолог маман ақылы бөлімде білім алса да өз саласын жіті меңгерген. Оның пікірінше оқимын деген адамға қайда болса да жол ашық. Қажетті білім алдым, жекеменшік жоғарғы оқу орнында болса да. Мен өзім Қазақстан азаматы ретінде Қазақстан мемлекетінің экономикасын көтеруге өз үлесімді қосып жатырмын. Ол үшін мемлекеттен жастарға көптеген көмектер көрсетіліп жатыр. Қазір мемлекет кәсіптік техникалық білім беруді дамыту үшін инвесторлар тартуға мүдделі. Әсіресе Қазақстанның экономикасын өркендетуде, білікті кадрларды дайындаудағы тәжірибесіне әзірбайжандықтар қызығушылық танытып отыр. Қазір өндірістің жаңа салалары мен кәсіпорындар қарқын алуда, оларды қажетті білікті мамандармен қамтамасыз етуге мемлекеттің барлық уақытта бірдей күші жете бермейді. Сол себепті оған бизнесті жұмылдырып, жекеменшік білім беру ұйымдарын дамытудың маңызы зор. Өз күшімен ашып, сол мемлекетімізге қомақты ақшаларын салып, осындай мемлекетке көмек көрсетіп, білім ордаларын ашып жатқан инвесторларды налогтарынан босату керек, жекеменшік білім ұйымдарына өздеріне тән басқа бір нормативті сондай заңдар қабылданса екен дейміз. Бүгінде елімізде жекеменшік білім беру саласында 115 мектеп, 349 колледж бен лицей, 367 балабақша мен 70 жоғарғы оқу орны жұмыс істейді. Көршілес Ресейде білім беру саласындағы жекеменшік ұйымдардың үлесі 1%-ға да жетпейді екен. Ресей мамандары қазір осыған бас қатыруда, дейді сарапшылар. Айгүл Ермахан, Талғат Бекпенбетов, Ұлттық арна.